білет, қанша мешіт соғылғаныншы сол мешіттер соғылып жатқанда үкімет көмектесті ма сендерге мен білем, үш үш мешіттің маған өзіме келген ана қасындағы жігіттеріне айтшы ақша жинап берсін анаған жетпей жатыр мынаған жетпей жатыр аллаға шүкір жинап бердік аллаға алла разы болсын деп бірақ сендер маған керек кезде сендер көмектеспесеңдер Олай. қалай дейін біз төлеп береміз ғой сендердің айналайын имамдар сендердің патшаларың сендерге айлық төлеп жатқан жоқ светін төлеп жатқан жоқ мешіттің газын төлеп ватқан жоқ ой ақша керек газға ағайындар көмектесіп Э, ә, е патшадан сұрамайсың ба барып газдың ақшасын или светтің ақшасын ба айлықты ма ба? болмаса халықтан сұрайсыңдар ке аласыңдар да ой ақша газға ақша керек алла разылығы үшін газға ақша беріңдерші Э ә, халығың жетісіп жүрген жоқ 60 мың теңгеге жетісіп жүрген жоқ халығың сенің имамдар шакалдарсыңдар бәріктерін, айтарым сол сендерге соттайсын, ама соттап жіберіңдер бүт имамдар бәріктерін, арыз жазыңдар маған қорықпаймын мен сендерден алладан ғана күні чудың имамы сен осы үшін жауап бересің маған мен сен орныңда имам болғанда мен бүйтіп айтушы едім алла жазамды береді деп айтушы едім ше ей емое сен құса барып арыз жазбаушы едім сен вообще істегенің дұрыс емес е хотя бы екінші күні алдыма келмейсің бе ба, е бауырым сен кешегі істегенің не деп мен саған адресіме дейін айтып кеттім ғой аты жөніме дейін айтып кеттім потому что білесіңдер сендердікі дұрыс емес ақиқат бойынша сендер де кәпірсіңдер кәпірге көмектескен адамдар ол да кәпір сендер патшаға көмектесіп жатрсыңдар кәпір патшаға сендер де кәпірсіңдер біле. осы сендерге айтарым бүт қазақстан имамына соғыш жарияламын ал басымды кесіп алсаңдар кесіп алыңдар міне шындық айтқан үшін басымды деген алсаңдар кесіп алыңдар бүт қазақстан имамдарының айтқаны осы үшін. ұнайды ма ұнамайды ма алла тағаланың алды жауап беремін осы шы, сөзім үшінші бірақ сендер сендерге біресе керек болған кезде ойбай халығым дейсіңдерші А халықтың мұқтажын кім айтады ей сендер айтпағандай имандарсыңдар сендер имамдар емессіңдер комментарияларды оқып жатырмын неше түрлі комментариялар жазып жатыр оқыңдаршы менің видео астына кіріп қандай комментарилар жазып жатыр ей ә, сендер ұялмайсыңдар ма сондай сендер туралы сейір, елдер сөйтіп айтып жатыр сендер біздің дінімізге кір келтіріп жатқан сендер біздің дінімізге кір келтіп жатсыңдар өтірік имамдар қатты сөйлегенмен айып етпеңіздер имамдарға емес бұл айтып жатқанымзш басқа халыққа айтып жатқаным айып етпеңіздер жарылайын деп жүрміз мынаның бәріне қарап жарылайын деп анадағы түркістандағыны көріп бітті мен оға дейін аз маз видео жіберіп аз маз видео жіберіп жүргемн кмблар келді қой бауырым деді мақұл қойсы қойсақ қояйық қой, но түркестаннан кейін мен қоя алмадым бауырларымшы қаншама қазақ бауырымыз жатыр короче ей жүректерің ауырмайды ма сол алты балаға ертеңгі күні сенің үйіне келуге мүмкін сол нәрсе ше құдай сақтасын дейсіңдер сразу ше конечно өз бастарына келген кезде құдай сақтасын дейді а біреудің басына келсе келе берсін да қазағым бомай, болмайды болмайды айналайындар мұсылмандар бір бірімізге көмектеспейміз ба қайдасыңдар қаншама екі жарым миллион мұсылман қырылып жатыр ана жақта қытайда біз жатырмыз мына жақта альхамдулилля деп қойып алла бұйырса көмектесеміз алла сен көтінен теппейді ғой ә түр ей деп алла сен жүрегіңе айтады бар деп а сен сол жүректі міндетті түрде көтеріп алуың керексің баруың керексің айтуың керексің любой жерде қорықпайшы ештеңкеден тек қана алладан бізші. біз ше ля иллаха расул деген адам тек қана алладан қорқу патшадан емес менен емес милициядан емес кмбдан емес ешкімнен тек қана